Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін компьютерлік графика пәні бойынша өтетін жаңа тақырыбымыз Adobe Photoshop бағдарламасына мәтінмен жұмыс деп аталады. Сабағымыздың мақсаты Photoshop бағдарламасына қолданылатын мәтін құралымен жұмыс жасау болып табылады. Енді бағдарламаға кірсек. Ол үшін Pusk Photoshop бағдарламасын ашып аламыз. Pusk Photoshop бағдарламасын ашқаннан кейін жаңа құжат дайындаймыз. Ол үшін файл, новый немесе Ctrl N пернелерін басып арқылы дайындауларыңызға болады. Өлшем бірлікті сантиметрге қойып алайық. Өзімізге үйреншікті және де осы элемент осы өлшемдер бойынша қалсын. Ширина, высота, яғни ені мен биіктігі қала берсін. Фон өзгертуімізге болады. Ақ немесе күлгін түсте бізде ақ фон қала бергеніне болады. Жаңа құжат ашқаннан кейін міндетті түрде енді мәтін элементін қолданамыз. Ол дегеніміз, яғни біздің құрал саймандар панелінде орналасқан Т батырмасы болып табылады. Мәтін элементін оң жағын бассақ, мәтінмен жазудың түрлерін көрсетеді сіздерге. Тексті горизонталь, яғни көлденең жазу, вертикаль түрінен жазу, және де маска түрінде жазу болып табылады. 4 қасиет, 4 элементін пайдалануымызға болады. Біз көбінесе горизонталь тексті қолданамыз. Және де жұмыс аумағына шрифті, курсорды шертіп, шрифттің қасиеттерін таңдайтын боламыз. Ол үшін шрифтін таңдаймыз. Times New Roman'da tır bizde. Және де өлшемін таңдаймыз. 60'da tır. Және де орналасуы. Сол жақ, орта, оң жақ бойынша. Және де түсін таңдауымызға мүмкіндік бар. Енді мәтін жазайық. Біз кез келген мәтін жазайық. Ол үшін біз біргеміз деген тақырып жазайық. Мәтінді курсор арқылы жұмыс аумағының кез келген жеріне орналастыруымызға болады. Орналасқан мәтінді трансформациялауымызға болады. Ол үшін курсор арқылы мәтіннің жан-жағында берілген маркерлер арқылы созды қысқартып немесе өзімізге қажетті қалаған бағытымызға орналастыра аламыз. Және де осы мәтінмен біз жұмыс жасау үшін бұрада трансформацияның көп элементтерін қолдана алмаймыз. Сондықтан мәтінді біз растрлық бейнеге айналдыра аламыз. Колон соңынан айналдыратын боламыз. Енді мәтіннің деформациямен жұмыс жасап көрейік. Мәтінде деформациямен жұмыс жасау дегеніміз мәтіннің қолданылатын элементтерін, яғни стильдерін өзгерту болып табылады. Біздің жағдайда арка түрінде орналастырып көреміз. Оны қасиеттерін өзгерту үшін төмен жағына берілген пал жұмық деп атайды, жылжытпалы батырмаларды өзгерте аламыз. Мәтіннің көшірмесін алайық. Создать дубликат слой дейміз. Осығанда деформация қолданып көрек. Бұрада мысалға флаг түрінде қолдануымызға болады. Өздеріңіз көргендей мәтін стильдерін өзгерте алдық. Енді мәтіннің үстіне екілі чертсек, қабаттың стильдер шығады. Бұл жерде мәтінге біз қосымша стильдер қолдана аламыз. Мысалға обводка, жиек сызығын өзгерте аламыз. Қараға бояп көрейік. Және де өлшемін кішірейтіп, немесе үлкейте аламыз. Тень көлеңкесін бере аламыз. Ішкі тень контур түрінде беруімізге болады. Тағысын тағы. Бұлардың барлығы мәтінмен орындалатын объектілер болып операциялар болып табылады. Енді осы мәтінмен операциялар жазуды түсінсеңіздер, сіздерге үй тапсырмасы. Кез келген Photoshop бағдарламасында сізде Photoshop-тың қай версиясы болса да, осы мәтінмен жұмыс жасап скриншоттап жіберіңіздер. Ол жерде біз біргеміз, біз үйдеміз деген тақырып болу қажет. Яғни мәтінге сіз жаңа деформация, фильтр немесе өзіңіз тағы қосымша YouTube арналарда берілген видеороктарды қолдана отырып, отты немесе жауын шашынды түрі немесе контурының қиылып немесе кей элементтерін қолдануға мүмкіндік беретін мысалдар келтіріңіздер. Жақсы, сау болыңыздар.